Мінекей достар, халуми дайын. Киприоттардың дайындайтын және жақсы көретін сырларының бірі осы халуми. В идеале мятамен болады. Мінекей. Тура сол сырды мен бүгін дайындадым. Ал енді бұның бір біле жүретін ерекше бір моменті бар. Бұл мына жаңа сырды бүктеген кезде мынау бүгілген жері жыртылмау керек. Мінекей. Тура осындай идеально жыртылмай әдемі бүктелген сыр болып шығу керек. Соны ескере жүріңіздер. Сыр жасап үйреніп жатқан менің алтын қолды қыздарым. Асымыз дәмді болсын. Бұл сыр қазір жеуге уже дайын. Бірақ мен бұны холодильникта суытайын деп тұрмын. Кейін қуырамын.